саламатсыздар ма құрметті көрермендер үш жүз сексен екінші есеп бесінші сынып математика тамыра баспасы сағаттардың уақытты көрсету моделі бойынша бос орындарды толықтырып тең бөлшектерді жазыңыздар делінген жазып көрейік біріншісі алтыдан бір тең он екі алымы белгісіз және он бөлімі белгісіз және біз минуттық тіл туралы айтылып тұр мұнда екінші цифрына сәйкес келіп тұр ал жалпы бізде 12 екі бөлік болса бөлшектің бөлімінде соның екісіне сәйкес келіп тұр демек екі деп жазамыз және мында он деген сөз минуттық тіл бізде де тұрса он минутты білдіреді ал жалпы бізде алпыс минут бар бір сағатта демек бөлшектің бөліміне алпысты қоямыз және бізде бөлшектің қасиеті де орындалып тұр бірінші бөлшекті алу үшін бөлшектің алымыда бөлімнде екіге көбейтіп аламыз алтын екіге көбейтсем он екі бірді екіге көбейтсем екі келесі бөлшекті алу үшін онға көбейтемін алтын, онға көбейтемін алпыс бірді онға көбейтемін он шығып тұр бөлшектің қасиеті орындалған келесі үшіншісі үштен екі тең он алымы белгісіз алпыстан қырық біздің үшінші суретте минуттық тіліміз сегізде тұр демек жалпы он екі бөлік болса соның сегізінші бөлігінде тұр демек он екінің алымына сегіз жазамыз және алпыстан қырық деген сөз жалпы алпыс минут болса сегізде тұрсақ қырық минутты білдіреді және бөлшектің негіз қасиеті де орындалып тұр келесі он екіден сегізді алу үшін үштен екіні алымда бөлімде төртке көбейтеміз алпыстан қырықты алу үшін үштен екіні алымда бөлімде жиырмаға көбейтеміз қалған есептерде де дәл осылай шығарылады тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар